Өңірдегі гидрологиялық жағдай бір қалыпты, ахуал сәуірдің екінші он күндігінде өзгеру мүмкін. Айдың 11-ші жұлдызынан бастау ауа температурасы күндізді түндіде жоғарламақ. Бұл есіл деңгейінің көтерілу мен кіші өзендердің арнасынан асуына әкеп соқтырмақ. Толығырақ келесі бейне материалда. Көктем келсе, солтүстік қазақстандықтар тақымдарын қыса, себебі 2017-дегі тасқын қайталана ма деп қорқады. Бүгінде қызылсу мәселесі күн тәртібіне шығарылған. Алайда синоптик мамандардың берген ақпарына сүйенсек, бұйыл қар мен топырақтағы ылғал қоры былтырдан қарағанда әлдеқайда аз. Солтүстік Қазақстан облысындағы гидрологиялық жағдайға бақылау 19 бекеттен жүргізіледі. Қосындардың басым бөлігі Есіл өзені мен оның арналарында орналасқан. Мамандар көрсеткіштерді тәулігіне 2 мәрте, таңғы және кешкі 8-де алып салыстырады. Ал су қоймаларының деңгейі арта бастағанда қадағалау күшейеді. Осылайша наурыздың бірінен бастап жергілікті гидрологтар көрсеткішті күніне 4 рет тексеруге көшкен. По результатам последних снегосъемок запас... Наурыздың 25-сіндегі ақпаратқа сүйенсек, өңірдегі қардың қалыңдығы 4-пен 38 сантиметр аралығын құрайды. Бұл Ағылпа, Ажар мен Тайынша аудандарында өте аз. Ал Аққайын, Уәлиханов, Темірязев пен Ғабит Мүсірепов аудандарында көрсеткіш керісінше жоғары. Жер қыртысы баяу еріп жатыр. Қазір топырақ 61 сантиметрден 161 сантиметрге дейін қатқан. Десе де қардың қалыңдығы мен жердің мұздауы өткен жылғы деңгейден төмен. Бүгінде Сергей су қоймасының деңгейі біртіндеп артуда. Қазір көрсеткіш 523 миллион текше метрді құрайды. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзіммен салыстырғанда 12%-ға аз. Қазгидромет мамандарының берген ақпарына сүйенсек, бұл аталған нысанға барлығы 1-1,5 миллиард текше метр тіршілік көзі жиылады деп күтілуде. Яғни бекітілген нормамен өткен жылғы көрсеткіштерден аспайды. Синоптиктер сәуірге арналған ауа райы болжамымен де бөлісті. Алғашқы 10 күндікте ауа температурасы күндіз 5-10 градусқа дейін жылып, түнде -10-ға дейін төмендейді. Алайдың 11-нен бастап күн жылымақ. Екінші 10 күндікте Есіл өзенінің деңгейі көтеріліп, кіші өзендер арнасынан асады деп күтілуде. Ал Петропавлда қызыл судың шарықтау шегі мамыр айының басына тұспа-тұс келмек. Эльмира Сәдуақасова, Александр Янцин, муниципалдық телеарна.